Алматылық Байболат Малшыбаев 5 жыл бойы алимент төлемей борышкерлер тізіміне енген. Жалпы берешек көлемі 1,5 миллион теңгеден асып жығылады. Жұбайымен 2011 жылы заңды түрде ажырасқан оның бір ұлы бар. Ай сайын оған 35 мың теңге қаражат аударып тұруы тиіс. Ал жұмыссыз жүрген әке баласына бөліп берер қаражатым болмады деп отыр. Бүгін ол сот орындаушыларына 900 мың теңге көлемінде ақша аударғаны туралы түбіртекпен келіпті. Әр азамат өзінің бұл міндеті болып табылады, 18 бала 18-ге толғанға дейін. Сондықтан сіз өз еркіңізбен төлеп отыруыңыз керек. Енді бүгінгі күнге дейін мысалы сіздің жинақтап қалған қарызыңызды сізге есептеп көрсеттік, қарызыңызды енді төлеп жатырсыз. Міне борышкер әке әлі тұрақты жұмысқа тұрмағанын айтады. Қаражаттан қысылған ұлына Байболаттың ағайын туысы көмектесіпті. Егер мүмкіндік болса, жауапкершіліктен жалтармайтын едім деп ағынан жарылды. Заңмен ойнауға болмайтынын түсінген әке қалған қарызын да өтеуге уәде берді. Төлеу керек екен. Төлемей қалам деген ойдан шығарып тастау керек екен негізі. Бәрі тауып алып, сот орындаушылар төлеткізеді. Сол төлемей жүре береміз ба деп, сөйтсе болмайды екен ондай, ұмытылып кетеді деп. Заң қатал екен қазір, төлеу керек екен. Ләж болса төлеңіздер. Алматыда былтыр бала алдындағы жауапкершіліктен қашып жүрген 11 мыңнан астам азамат болған. Қазір олардың саны 8 мыңды құрайды. Оның 300-ге жуығы мемлекеттік, ал қалғаны жеке сот орындаушыларының өндірісінде екен. Оның ішінде алиментті уақытылы төлемей жүрген 600-ге жуық әке бар. Алимент бойынша ол енді нақты мынандай уақытта бәрі өндіріледі деп айтуы мүмкін емес. Өйткені алимент бойынша ол 18 жасқа шейін өндірілетін нәрсе ғой, периодический взыскание. Сол себептен олар 18 жасқа шейін біз сол алиментшіктердің артынан қалмай қудалап жүріп, сол өндіртіп бергенге тырысамыз. Олар болса алимент төлеушілер, борышкерлер, оларды өз тарапынан қашпысып төлемегенге тырысады да, төлемейтін алиментшіктер олар төлемегенге тырысады. Адресін ауыстырады, жұмыс орнын бізден жасырады. Мамандар бауыр еті баласына ақша төлеуден жалтарғандарды қылмыстық жаза күтіп тұрғанын ескертеді. Енді баласын құшақтап жалғыз қалған аналар бірден кәмелеттік жасқа толмағандардың ісі жөніндегі сотқа барып арыз тастай алады. Қылмыстық кодекстің 139 бабы бойынша оларға қылмыстық іс қозғауы да мүмкін, және шара қолдану мүмкін. Қазір шара қолданып отырмыз. Әртүрлі әкімшілік шаралар қолданып отырмыз. Және қылмыстық шаралар қолданып отырмыз. Егер төлемей жатқандар қылмыстық іске қаланың ішкі істер департаментіне жіберіп отырмыз материалдарды. Егер солар шара қолданса, онда сол проблема алименттердің сұрағы шешіледі деген ойдамыз. Айта кетейік, борышкер 3 айдан артық алимент төлемесе 2 жылға бас бостандығынан айырылуы бек мүмкін. Шадыр Омаржан, Валерий Таубалдиев, Алматы телеарнасы.